Ақтөбе облысы Хиуаз Оспанов атындағы номері 14 орта мектептің 7 Б сынып оқушысы Разақбергенова Гүлайым. Мұқағали Мақатаев, жоқ дәрігер. Жүрегіме жүк артып жүргенімде, қажыдың ба, байғұсым, білмедің бе? Шайпау тиіп, шашатып кім көрінген, уландың ба, білмеймін, кәледің бе? Бар ақиқат бір дерттің жүрегімде, дәрігер-ау, арқалап жүремін бе? Сорлайтындай соншама кім едім мен? Неге аяныш атасың іреңнен? Айтып өлтір, қайтесің бос қойланып, жүрек дерті өлімге бастай манық, адасам ба өмірден жастайған, ет жүрегім кете ме тас қайнап? Неге айтпайсың тұрғанша бос қойланып, бері соққан пенделе есі жарым, тамырымда тулайды есі лағын, бұл жүректің білмеймін несін алдым, несі жоғын білмеймін несі бар. Қаным қайнап барады, қаным қайнап, дәрігер-ау, бір амал тап халімді ойлап, алауыртқан ақынның қолын байлап, әкетпесін ажал кеп өлімге айдап. Жоқ дәрігер, орнатпа басқа жүрек, басқа леп, қалай айтам бүлінген жүрегімде, білдірмей доғдырам тасқа теп, өлгеріп өгей жүрек қайда барам? Өзгенің ғұмырын қалай пайдаланам? Сыйыңа рахмет, қайран адам, өзімнің жүрегімде қайда маған? Алмастырам, дедің-ау, алмастырам, сірә менің жұлдызым жанбас бұдан, өзімнің жүрегімді жерлеп келіп, өзгенің ғұмырын қалай жалғастырам? Тула жүрек, өкінем мен несіне, туған жүрек әрине өлмесін бе? Жоқ дәрігер, қозғама дамылдасын әрбір жүрек өзінің кеудесінде.